Қоғамдық келісім мекемесі 2014 жылы құрылды. Бұл ұйымның ең негізгі мақсаты бұл Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысын ұйымдастыру. Әрине де бұл бұндай орган бізге өте керек болды. Себебі Қазақстан халқы ассамблеясы институт ретінде уже 20 жылдан астам бар болғанына. Сондықтан да әрине де мемлекеттің қатарынан бұл институтқа көмек беру және де қаржыландыру мәселелерін шешу үшін осындай арнайы ұйым құрылды. Кез келген ұйымның тиімділігін сараптау үшін бұл индикаторлар керек. Солтүстік Қазақстан халқы ассамблеясының жанында 7 құрылымдық органдар бар. Соның біреуі мысалға қоғамдық келісім кеңестері. Қоғамдық келісім кеңестері 2015 жылдан бастап құрылды. Сонда 2015 жылдың соңында ауылдық бізде мысалға 32 қоғамдық келісім кеңестері болды. Мысалға бүгінгі күнге қарасақ, 92 бұл көрсеткіш 92 кеңеске артты. Сонда мысалға бұл ассамблея жұмысының бірден бір көрсеткіші деп айтуға болады. Мысалға бұл тағы да ең негізгі құрылымдардың бірі бұл этномәдени бірлестіктер. Бізде қазір облыстық этномәдени бірлестіктер және аудандық этномәдени бірлестіктер бар. Сонда мысалға 2015 жылдың соңында 152 этномәдени бірлестік болса, қазір бізде 160 9 этномәдени бірлестіктер Солтүстік Қазақстан облысында жұмыс істеп жатыр. Бұл да өте жақсы көрсеткіш, себебі этномәдени бірлестіктердің жұмыстары бұл ең біріншіден Қазақстан халқының бірлігін нығайтуға бағытталған. Және де өте өзекті бір бағыттардың бірі бұл медиация. Медиация соңғы жылдары кеңінен таратылуда. Бұл медиация облыста медиация орталығы жұмыс істейді және де аудандарда да медиация орталығы ашылған. Сонда 2015 жылғы 62 медиация орталығы болса, қазіргі кезде 96 медиация орталығы ашылған аудандардың біздің аудандарымызда. Сондықтан да міне тағы да ассамблеяның үлкен бір жұмыс бағыты бұл қайырымдылықты бағыттау. Бұл қайырымдылық кезінде өте үлкен бір іс-шараларды ұйымдастырдық. Бұл біздің қайырымдылық балымыз. Міне осы жылы үшінші қайырымдылық кеш өткізіледі. Бұл қайырымдылық кеште біздің меценаттар мен этномәдени бірлестік өкілдері жиналып балаларға көмегін тигізеді. Науқас балаларға қаражат жинау мәселесі ол өте өзекті бүгінгі күні. Сол балаларға қаражат жинау септігін тигізетін міне ең біріншіден бұл этномәдени бірлестіктердің өкілдері және де ассамблея бұл бағытта өте үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Соңғы 2017 өткізілген қайырымдылық кеште 3 миллионнан астам қаражат жиналды. Соңғы жиналған мысалға кеште 3 науқас балаларға берілді. Бұлардың еміне жұмсалды бұл қаражат.